Қазақстан сырттан келетін нан өнімдеріне жыл сайын 3 миллиард теңге жұмсайды. Сондықтан еліміз бидайды экспорттап қана қоймай, әлемдік нарыққа нан өнімдерін де көптеп шығару керек дейді Қазақстандағы армян этномәдени орталығының өкілдері. Елбасы жолдауында экономиканы әртараптандыру, инновациялық жобаларды іске асыру жолдары нұсқалған. Маңызы терең құжатта өз кәсібін ашып, жеке іс бастауға ниетті әр азаматтың 16 миллион теңге көлемінде жеңілдетілген несие алуына мүмкіндігі бар айтылған. Жолдаудың тағы бір маңызды тұсына тоқталған кәсіпкерлер мемлекеттік және жекеменшік әріптестік бағдарламасын одан әрі дамыту туралы ой-пікірін ортаға салды. Мәселен, осы бағдарлама қолға алынғалы бері елімізде 100 мың баланы қамтитын 1130 балабақша ашылған. Как сказано, послание, что надо довести до села. Жолдауда шағын және орта бизнесті дамытуға ерекше мән берілген. Біздіңше бұл жеке кәсіппен ғана емес, отбасылық бизнес жүргізуге меңзейді, әрі талпындырады. Сөйтіп қажетті тауарларды ауылдық аймақтарда да шығаруға болады.